Жарықбасовтар жанұясынан соғысқа соңғы болып аттанған Солтан Баятамыз ол кезде небәрі 18 жаста екен. Ол шығыстағы Манчжурияны азат етуге қатысып, елге тек 1950 жылы оралады. Әкесі де соғысқа қатысып, жаралы болып қайтқан, ал екі бауыры қан майданнан оралмапты. Қазір Алматы облысы Еңбекші Қазақ ауылында тұратын қарт жауынгермен жүздесіп қайтқан тілшіміз Жандос Айтбай толықтырады. 1942 жылы Ташкендегі мергендер оқуына түскен 17 жастағы бозбала көзі нашар көруіне байланысты екі айдан соң елге қайтады. 43 жылы қайтадан әскерге шақыртылып, шығыс майданда 25-ші қызыл ту бригадасында пулеметші болады. Соғыс қаттанып бара жатқанда анам мен қарындасымның көз жасы жаныма қатты батты, дейді ақсақал. Шешем кішкентай қызыменен ғана қалды. Үйде ешкім жоқ. Августтың 9 күні түнгі сағат 1-де Сталиннің приказын оқып, Манчжурияның Қытайдың шекарасын өту керек деген. Бізді 1 километр алып кеп қойды, содан серге қойып, содан кейін түнгі сағат 2-де границадан өттік. Шекарадан өткен соң ақ шиеленіс басталады. ЖХ қаласын жапон басқыншыларынан азат ету үшін 13 күн бойы жаяу жүрген. Хинган тауына таяған тұста азық түлік таусылып, жол бойындағы өсімдіктермен жүрек жалғап отырдық, дейді қарт жауынгер. Сол ЖХ қаласында крепс бар екен. ЖХ қаланың жанында тауды қоршаған. Сонда бригада японский. Сол жерде бар деп сөйледі. Содан бізді сұраққа жіберіп, бригадына пленге алдық та, сонда сентябрьдің 2-сі күні бітті соғыс. Сентябрьдің 2-сі, 45-ші жылы. 50-ші жылы елге оралған соң поляк қызы Роза Францеевнамен көңілі жарасып, отау құрады. Екеуі 5 ұл, 3 қыз тәрбиелеп өсірген. Жоғары білім алып, 40 жылдай мектепте ұстаздық етеді. Зейнетке шыққан соң да туып өскен Алға ауылының ақсақалдар алқасын басқарып, көптеген игілікті істерді тындырады. Бір ағасы 1942 жылы Ленинград түбіндегі шайқаста қаза болған, тағы бір бауыры із-түзсіз кеткен еді. Жақында ғана табылды деген жаңалық жетіпті. Бір ай болды, хабар келді. Калинин облысында Москвадан 360 шақырым жерде бір кішкене неде сөйерде жерленіпті. Сөйерде погиб деп содан хабар алдық. 77 жылдан кейін. Бүгінде жасы 94-ке келген Солтанбай Қарияның 21 немересі, 43 шөбересі бар. Әлі тың. Автокөлігін өзі жүргізеді. Ұлы жеңіс мерекесінде немере шөберелерін ертіп, ауыл орталығындағы саябақ орнатылған соғыста қаза болғандар ескерткішіне келіп, олардың рухына тағзым етіп тұрады. Жандос Айтбайұлы, Ерлан Әбжанов, хабар 24, Алматы облысынан.